Сәлем достар. Бүгінгі тақырып жүктіліктің 18-ші аптасы туралы болмақ. 18-ші аптада әйел не сезінеді, бала не сезінеді, сол тақырыпта әңгіме өрбітетін боламыз. 18-ші аптада бала 200 граммдай болады, бойы 20-22 сантиметрде болады. Баланың головной мозг дейміз ғой, жаңағы бас сүйегі қалыптаса бастайды. Бас сүйегі қалыптаспаған, басы жаңағы головной мозг, яғни бас сүйегі қалыптаса бастайды. Яғни дами бастайды нервтік жүйелері. Бала жақсы бұл кезде естиді, баламен сөйлесуіңізге болады, бала өте жақсы естиді. Баланың есту қабілеті бұл кезде дамып келе жатады. Одан кейін көзін ашып жұмады. Бала бұл аптада аяғымен қимылдатады, қолымен қимылдатады. Сіз баланың қимылын анда-санда болсын байқайсыз. Бала бұл кезде әлі де кішкентай, бірақ дегенмен де сіздің маткаңыз бұрынға қарағанда өскен, және де балада қалыпты дами бастайды. Бұл кезде ол саусағын сорып, саусағын жұмып, ашып, осындай қимылдарды жасайды. Басымен, аяғымен айналып дегендей іште кәдімгідей активті түрде қимыл жасай бастайды. Оны сіз сезінесіз де. Әйелдерде қандай өзгеріс болады? Әйел бұл аптада алдында атап өткендей токсикоздары кетіп, жақсы сезініп, өзін жақсы энергиясы толып, жақсы бола бастайды. Кейбір әйелдерде керісінше шаршаңқылық болуы мүмкін, бірақ сонда да бұл аптада әйел өзінің қалыпты жағдайда жақсы сезінуі қажет. Бұл аптада сіздерге ұсынылатын кеңес баланың болашақта бала туылғаннан кейін қалай онымен уақыт өткіздіресе, қазіргі кезде әр нәрседен ләззат алып, жан-жаққа қарап, табиғатқа қарап, жақсы дүниелерге қарап, жақсы сөздерді естуге құмар болып, көбінесе жақсылыққа құмар болып, жақсы ой ойлаған дұрыс болады. Себебі бұл баланың нервтік системасы дамып келе жатқаннан балаға барлығы әсер етуі мүмкін. Балаңызбен сөйлесіп дегенде жақсы көңіл күйде болуға тырысуыңыз қажет. Сонымен қатар D витамині, кальций мен D витамині тұрақты түрде ішілу 2 қабаттық біткенше ұсынылады. Бұл өте қажетті витаминдер. Сол себепті D витаминді, кальцийді ішкеніңіз дұрыс болады. Сонымен қатар күнделікті таза ауада жүру бұл баланың да қан айналымын жақсартады, сіздің де қан айналымыңызды жақсартады. Күнделікті жаңағы спортпен айналысу, үй тірліктермен айналысу 2 қабат әйелге де іштегі балаға да өте орасан пайдасы зор болып табылады. 2 қабат әйелдер алдындағы айтқанда бір бүйірмен солай жатасыз, бір бүйірмен, себебі іштегі балаға ауа солай тез жеткілікті болады, балада өзін жақсы сезіне бастайды. Резкий қимылдар бұл кезде болмайды. Ішіңіз өскен сайын сізде резкий қимылдар жасай алмайсыз. Сізге уже кеңірек көйлек киіп, кішкене көкіректі қыспайтын іш киімді киюге тура келеді. Себебі көп іш киімдер көкіректі қысып жібереді. Кейбір уақыты жақындаған әйелдер тіпті іш киім кигісі келмесе іш қысады. Іш алға қарай көтеріледі, солай жаңағы көкіректі қысып кетуі мүмкін. Көкірегіңіз қысып кетсе, кішкене жаңағы кеңдеу киімдерді киіп, ауа өткізетін киімдерді киіп, болмаса майкын сыртынан жеңіл көйлекті киіп алғаныңыз дұрыс болады. 2 қабат әйелдерде осы көбіне көп қызу қанды жүргендіктен ыстықтағыш келеді. Оны 2 қабат әйелдің өзі де байқайды. Себебі ыстығы тасып жүреді де, 2 қабат әйелдің. Сол себепті де ыстығы тасып жүргендіктен қатты бір жеңіл киім кигісі келіп, терезені қайта-қайта ашқысы келіп, қатты бір сондай қан қызу жүргендіктен бе, солай қатты ыстықтап, қатты бір жеңіл желпі нәрселерді кигенді ұнататын болады. Егер жеңіл желпі
киім кигіңіз келсе, онда тұрған ештеңе жоқ. Мейлі қыс болсын, мейлі жаз болсын, көктем болсын, өзіңізге ыңғайлы болса, солай киініп жүрген дұрыс. Себебі екі қабат әйелдерде кішкене температура жоғары болады. Сол себепті олар жеңіл-желпі киінуі мүмкін. Достар, сіздерге айтатын ақпаратым осы. Көргендеріңізге рахмет. Алла қаласа жүктілік туралы, осы бала дамуы туралы өте көптеген ақпараттар арнамда болады. Сол себепті арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырыңыздар. Сіздерде жүктілік қалай өтіп жатыр? Менде білгім келеді. Сіздердің ойларыңызды білгім келеді. Жүктіліктеріңіз қалай өтіп жатыр осы аптада? Қандай өзгерістер болып жатыр? Не болып жатыр? Соның бәрін жазсаңыздар болады комментарийге. Бәрін оқып, барлықтарыңызға жауап беремін. Көргендеріңізге рахмет.